Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Алдымен елдегі жағдайға тоқталсақ, соңғы тәулікте індетке іліккендер саны 335 адам болды. Коронавирус жұқтырғандар саны еліміз бойынша 9304-ке жетті. Оның 4746-сы жазылып шықса, өкінішке қарай 37 адам бұл індеттен көз жұмды. Елде төтенше жағдай аяқталғанымен карантин режимі әлі де бар. Осыған байланысты халыққа қызмет көрсету орталығы қандай тәртіппен жұмыс істеп жатыр? Жаңалықты жария етуге студиямызға Талдықорған қалалық халыққа қызмет көрсету бөлімінің басшысы Талғат Бейбітілін шақырып отырмыз. Талғат мырза, қош келдіңіз. Қадірлі көрермен, студия қонағына қандай да бір сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған, хат жолдаңыздар, қоңырау шалыңыздар. Талғат мырза, енді мынау елімізде төтенше жағдайдан кейін халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын жаңа форматта қайта бастағаны белгілі. Қазір жұмыс тәртібі қалай, күніне неше адам жұмысқа келіп жатыр, қалай жұмыс жүріп жатыр? Саламатсыздар ма? Біздің қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталығына болған карантинге байланысты екі айдай мерзім жұмыс жасалмадық қой. Яғни біз қазір жұмыс тәртібі өзгерді, өзіңіз айтпақшы. 13 мамырдан бастап уже қызметті бастадық. Бұл қызметті толығырақ түсіндіре кетсем, қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталықтары жаңа форматқа ауысты. Яғни бұрын соңды көрсетілген барлық электрондық қызмет түрлері қазір халыққа қызмет орталығында қызмет көрсетілмейді. Халыққа қызмет көрсету орталығында бізде тек қана қағаз жүзінде 106 қызмет қана дәстүрлі қызметтер ғана қызмет көрсетіледі. Яғни барлық электрондық қызмет түрлері қазіргі таңда қала бойынша қазір ол өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары осы күнге шейін жұмыс жасаған, оны ары қарай жандандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір атап айтсам, қала бойынша Өтеней ауылдық округ әкімінде орналасқан, және де Еркін ауылдық округ әкімінде орналасқан, одан кейін мына центр занятости дейміз ғой, және жұмыспен қамту бөлімі сол жерде орналасқан, содан кейін жаңағы өзіміздің Сабезде орналасқан, содан кейін жаңағы білім беру бөлімі сол жерде орналасқан. Яғни қала бойынша қазір 10 өзіне қызмет көрсету бұрышы қазір жұмысын жасап жатыр. Яғни халық осы шықшам ауданында тұрса, сол жердегі жақын қай жер, сол жердеге барып өзіне өзі қызмет көрсету бұрышына барып өзінің қызметін ала алады. Яғни орталыққа барып, халыққа қызмет көрсету орталығына барып, жаңа адам көп шоғырланбау үшін барлығы сақтық шарасы үшін ғой. Соны жаңа өзіңіздің сөзіңізге толықтай түсіндіре кетсем, қазіргі таңда жаңа сөзім басында айттым ғой, халыққа қызмет көрсету орталығының жаңа форматқа көшу себебі осы карантинге байланысты. Қазір халыққа қызмет орталығына келген азаматтар өзінің қызметін жаңа 106 қызметті алу үшін дәстүрлі тек қана брондау арқылы ғана қызметке келеді. Яғни брондау деген сөзіміз, сіз ертең халыққа қызмет көрсету орталығына барып, қандай да қызмет алайын деп тұрсыз, зейнетке шығу, жеке өз куәлігіңізді ауыстыру, сол бойынша бұрындағыдай келіп тұрмайсыз, өзіңіздің жаңағы егов порталында өзінің брондау деген өзінің жаңағы сервисі ашылған, сол жерде өзінің орталықты таңдайсыз, Талдықорған қаласын, өзіңізге тиімді уақытты таңдап, сол уақытта кезегіңізді алып барасыз. 20 минут қалғанда келсеңіз болғаны. Бұл мәселеге қазір жеке тоқталатын боламыз. Алдымен жаңағы мынау әр жерде ашылып жатқандарды айтайықшы. Мына жаңағы мынау Өтеней ауылында дедіңіз, жаңа жұмыспен қамту орталықтарында дедіңіз, жаңа бір-бір нүктелері дейміз ғой, былайша айтқанда ашылып қызмет көрсету. Ол жерде тек қана жаңағы компьютермен ғана жабдықталған ба, жоқ жаңағы кеңес беретін бір мамандарыңыз бар ма? Түсінбейтін ел көп қой. Бұл жерлерде осыны ашудың бастамасы кезінде жұмыспен қамту бөлімінен өзімізге жастар практикасы дейміз ғой, жастар саясаты бойынша қызметкерлер бөлінген әкімшілік тарапынан. Оларда біз жетік мамандарды оқытып, қандай қызмет түрі, яғни қандай электрондық қызмет түрі келсе де кеңесші ретінде оқытылып даярланды. Яғни қазір 10 бұрышта 10 кеңесші қызмет атқарып тұр. Әр келген азаматқа өзінің қандай электрондық қызмет бойынша келгенін түсіндіріп, жаңағы оның ішінде ең бірінші сұрақ қазір кілт дейміз ғой, электрондық цифрлық қолтаңба, соны алу, және электрондық анықтамалар, және архивтік анықтамалар, сол бүткіл электрондық қызмет алуға көмектесуге көмектеседі. Бірақ негізгі қалай аралығы, жұмыс уақытының аралығы қалай? Таңертең нешеден бастап кешкі қай уақытқа дейін істейді? Қазіргі кезде індетке байланысты біздің жаңағы орталық ненің постановлениесі бойынша сағат 10-нан 5-ке шейін жұмыс істеп жатырмыз қазір халыққа қызмет көрсету орталығы. Ал ол жерлердің жаңағы графиктері 9-дан 6:30-ға шейін.
Жақсы, енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бұның барлығы адамды көп шоғырландырма мақсатта, я болмаса жаңағы жүріп тұруды кішкене шектеу. Өйткені біз карантиндік режимдеміз, Алматы облысы, Талдықорған қаласы оның ішінде қазір індет өршіп тұрған бір ошаққа айналды. Бірақ кеше отандық телеарналарда дәл осы Талдықорған қаласының халыққа қызмет көрсету орталықтарында ешқандай жаңағы талаптардың сақталмай жатқандығы, ара қашықтықтың сақталмай жатқандығы жөнінде сөз болды. Бұл қалай? Бұл бойынша толықтай түсіндіріп кетсем, жаңа айттым ғой, біздің халыққа қызмет көрсету орталығында қазір брондау арқылы ғана қызмет көрсетіледі. Брондаусыз ешқандай қызмет көрсетілмейді. Яғни жаңа 2 айда халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс жасамады ғой. Осы аралықта жаңа 3 санат бойынша қызметке адам көп келіп отыр. Жаңа жеке бас куәлігін ауыстыруға, жаңа зейнетке шығу бойынша, жаңа да үйінің тіркеуі немесе жаңа залог қою дейміз ғой, сол бойынша азаматтар көп келіп отыр. Дегенмен де біздің тараптан сақтық шарасы осы вирустың таралуына байланысты, төтенше жағдайға байланысты бүткіл сақтық шарасы жасалған. Ол дегеніміз мына кіреберістен бастап біздің кеңесшілеріміз тұр. Келген азаматтарды аралықтағы 2 метрден сақтайды. Орындықтар қойылған. Егер де бұрын соңды келген азамат болса, далада бізде палаткалар қойылған, палаткалардың астында отырады. Шатырлардың астында отырады. Талғатыңыз осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз. Мен 5 жыл бойы үйім залогта тұрды. Енді ақшасын бәрін төріп залогтан шығару керек. Соны ауыл шаруашылыққа барып, справкасын бәрін алып келдім. Мен сіздерге барып, үйімді залогтан шығарсам болды. Сонда мен қайда барсам болады? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Я, кепілде үйі тұр. Соны шығару үшін. Яғни бұл кісінің сұрағына толықтырып түсіндіре кетсек, бұл кісі үйін жаңағы залогқа қойған. Яғни қандай да бір өзінің шаруасын жасаған. Енді қазір бұл кісі ақшасын төлегеніне байланысты анықтамамды алдым деп тұр ғой. Енді біздің орталыққа келіп, біздің жаңағы үйін залогтан шешу керек, оны шешу үшін қызметін брондау керек. Ол брондау деген қызметі жаңа түсіндіргенден e-gov сайтына кіреді. E-gov сайтына кірсе, о сол жағынан екінші қызметті брондау деген сервис қосылған. Сол брондауға кіреді, кіргеннен кейін өзінің электрондық телефонын көрсетеді қолындағы. Одан кейін өзінің иінін көрсетеді, жаңа ЖСН дейді ғой. Одан кейін келесі қадам. Мүмкіндік болса режиссерлер экранға беріңіздерші. Сол жаңағы e-gov сайтының бастапқы бірінші жаңағы беті. Негізгі жаңағы барлық талаптар осы жерде орындалады. Иә. Міне енді өздеріңіз көріп тұрғандай сервистер деп тұр ғой міне. Халыққа қызмет орталығында электронды кезекті брондау деп. Брондау, иә. Вот сол брондау басса, сервисті басса, азаматтың өзінің телефонын сұрайды. Және жеке сәйкестендіру нөмірін сұрайды. Оны тергеннен кейін облыс таңдайды. Облыс таңдағаннан кейін біздің қаланы таңдайды. Қалада 2 біздің халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Яғни біздің цон және автоцон дейміз ғой, жаңа мамандандырылған. Біздің жаңа халыққа қызмет орталығын таңдайды. Содан кейін өзіне азамат тиімді қай сағатта келетін уақытын таңдайды. Қандай қызметке келу керек екен. Ал ол үшін жаңағы мынау әрбір тұтынушыларға, мынау қызмет алушыларға қандай да бір телефонына, қолына SMS хат келіп, сіз осындай кезекте тұрсыз деген сынды бір мәлімдемелер бола ма? Болады. Осында бронды аяқтағаннан кейін бұксын қолына SMS хабарлама келеді. Сіздің броныңыз брондалды. Осындай уақытта, осындай мекенжайға, осындай уақытта келуіңіз сұраймыз деп. Яғни бұл азамат бізге келеді, кезекке тұрмайды. Кері кіреберісте біздің жаңағы кеңесшілер тұрады. Кеңесшілер бұксының жаңағы телефондағы SMS-ті көрсетеді, хабарламаны көргеннен кейін бұксының иінімен талон алады, қызметін жарты сағатта қызмет көрсетіп кетіп қалады. Кезекке тұрмайды. Ал егер кезегінен кешіккен жағдайда, ондай да болып қалады ғой. Мәселен, мен 11-ге кезегімді алып қойдым. Мен бір 11-ден 10 минут кеткенде барып қалдым. Ондай жағдайда мен қайтадан осы e-gov сайтына кіріп, қайтадан кезегімді брондауым керек пе? Қалай болады? Бұл аралықта жарты сағат аралығы қашықта сақталған. Яғни бұл кісі сағат 11-де келем деп, 11 жарымда келіп тұрса, бұл кісіге уже броня өтіп кетеді. Жарты сағатқа дейін келсе, ол броня сақталады. Бірақ енді менің әлі жарты сағатым бар екен ғой деп кешігіп те жүруге болмайтын шығар. Сол себепті біз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңа халықтың жаңа өзіңіз жаңа сөз басында айтып кеттіңіз ғой. Жаңағы 31 телеканалынан көрсет деп. Халыққа түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді бұл броньдау кезекке әлі ешкім үйренбеген ғой. Енді үйреніп келе жатыр. Енді түсіндіру жұмыстары жүргізіліп келе жатыр. Халық түсініп келе жатыр. Дегенмен де бәрі жұмыс әлгері жүріп жатыр. Бұның бәрі жаңа айналып келгенде осы вирустың таралмауын және де осы індеттің алдын алу шаралары біздің орталықтың және жұмыстың форматының өзгеруінің бірден бір басты бөлігі осы. Байқасақ мынау оң жақ бұрышында виртуалды ассистент деген бар екен. Бұл не үшін, кімдер үшін, қалай қолданады? Оны да түсіндіре кетіңіз.
бул тууралуу акпарат беретин болсам, бул деген азыр барлык облыс орталыктарында виртуалды ассистент дейбиз, колл-центрге 20 адамдан 40 адамдан виртуалды ассистенттер отургузат. Олардын жумушу таңгы саат 9-дан кечки саат 8-ге чейин түскү үзүлүшсүз. Ягъни бул жерде бул Талдыорганын азаматы жанагы түшүндүрөйүн виртуалдык ассистентине Игов сайтына киресиздер. Игов сайтына киргенден кийин оң жак эң астында, астыңгы жагында виртуалдык ассистент деген сервис бар. Оны басатын болсаңыз, сизге ар карай кадам менен сизге виртуалдык ана кеңеш кошулат. Ол виртуалдык кеңешчиге сиздин бүткүл осы электрондук үкмөт порталындагы кандай да кызмет алгыңыз келгенин сурап кое аласыз. Жана да өзүңүз кызметиңизди жанагы кандай орталыкка брондооңуз болот. Талдыорганда отуруп, эртең Алматыдагы жоспарлаган халыкка кызмет орталыгына барып, убактыңызды брондоого болот. Немесе Алматыда отуруп, сол халыкка кызмет орталыгына брондоого болот. Бул жерде ягъни бул жана колл-центр деген айттым го, барлык облыстарында отурулган бул кызмет азаматтардын коңроонун тез алууна байланыштуу осындай курулган. Ягъни бүткүл кеңешчи ретинде кызмет көрсөтөт. Виртуалдык түрдө. Бул барлык республика көлөмүндө виртуалдык кеңешчилер отурат. Бар, барлык облыс орталыктарында отурат. Кез келген калаанын кеңешчисине сиз түшүүңүз мүмкүн. Мүмкүн. Бирок ал жерде облусуңузду, калааңызды айтасыз. Айтасыз, сизди жанагы кезегиңизди брондап берет, жана да кандай да бир түшүнбөй жаткан электрондук кызметти сизге түшүндүрүп, жек-жегиме түшүндүрүп берет. Энди мына биз кайсаларда да биринчи мына кашыктан эң алгачкы биздин практикабыз дейбиз ба, тажрыйбабыз дейбиз ба, эки ай өзүңүздө онлайн жүйөдө жанагы кашыктан барлыгын түшүндүрмө жумуштары болду, жасадыңыздар. Кордоланып калган маселе өтө көп чыгар 2 айдын ичинде. Маселен жаңагы зейнеткерликке чыгуу, жеке бас күбөлүгүн жасоо деген сынды. Дал азыркы убакытта халык кай кызмет түрүнө көп деп осо агылып жатыр. Биз жаңагы өзүңүздүн сөз басыңыз айтып кетейин. 2 ай биздин халыкка кызмет көрсөтүү орталыгы жумуш жасамаса да электрондук түрдө онлайн ретинде кызмет аткарды. 14 миңден астам электрондук азаматтар кызмет көрсөттү. Ягъни биздин кызметкерлер өзүнүн үйүндө өзүнүн үйүнөн чыкпай электрондук түрдө халыкка кызмет көрсөтүү. Ал энди жанагы өзүңүздүн сурагыңызга токтоло кетсек, негизги көп келип аткан азаматчалар жанагы жеке бас күбөлүгүн ауыстырууга көбүсү. Жана да осы индет кезинде жана карантин кезинде төтөнчү жагдай кезинде кандай да бир жеке бас күбөлүгүнүн эгерде убакыт ашып кететин болсо, буга айыппул салынбайды. Анын бирден бири. Буга дейин салынат эмне? Төтүнчү жагдайга дейин. Энди осы төтүнчү жагдай кезинде убакыт ашып кететин болсо жеке күбөлүгө, буга айыппул салынбайды. Оң жанагындай брондоо аркылуу кызмет жасагыда көрсөтөт. Экинчи кызмет жанагы зейнетке чыгууга дейбиз го. Көп азаматтар соган келип атыр. Үчүнчү кызмет жанагы дастурлуу кызметтин бири үйүн тиркөө боюнча немесе жанагы туу тууралуу күбөлүк бала туу боюнча көп жанагы кызметтер келип атыр. Бирок баарын ийгерип жумуш жасап атабыз. Талгат мырза, дал осы мына 42500 теңге жардамакынын бериле баштаган убактынан баштап сонун айналасындагы даудун эң басысы электронды цифрлык кол таңба болгон. Ол жанагы мына Егов сайтыбыз өтө үлкөн бир жүктөмө менен көп адамдын кирүүнө мүмкүндүк болмады. Жанагы күнү кечке дейин барлык адамдардын күнү бою аны пайдалангандан кийин кыйындык туудуруп жатты. Азыр бул сайттын жумушу калай болуп жатыр жана электронду цифрлык кол таңба энди берилмейт дейди. Осуну ашып түшүндүрүңүзчү, берилетин чыгар, бирок жанагы сиздердин орталыкта берилмей ма, калай халык калай алат бул цифрлык кол таңбаны? Азыркы таңда биздин жана сөз басында айттым го, биздин халыкка кызмет көрсөтүү орталыгына келип мурун электронду цифрлык кол таңба жана электрондук кызметтер көрсөтүлөтүн. Азыр жаңы форматка оосууңузга байланыштуу тагы да кайталайм, 106 кызмет, 106 кызмет кагаз жүзүндө гана биздин орталыкта көрсөтөт. А барлык электрондук жана 432 электрондук кызмет калаа боюнча жана 10 жерде дедим го, ошол жерде көрсөтөт. Ягъни азыр мына Игов порталында өзүңүзгө түшүндүрөйүн, мына Игов порталы азыр күн сайын оңтайландырылып атыр. Күн сайын халыкка ыңгайлуу сервистер кошулуп атыр. Сонун ичинде электрондук түрдө кілт алуу деген бар. Оң жагыңыздан экинчи жанагы сервис бар. Соган кирип өзүңүзгө оган керектиги сиздин баарлыгы өзүңүзгө компьютериңиз болгону немесе ноутбук дейбиз го, веб камера болсо болду. Веб камерада сизде туура осулай жанагы биздин ассистенттер кошулат. Сиздин биринчи талабы ошол жерде сиздин уялуу телефонуңузду азаматтарга арналган мобилдик өкмөт деген бар, соган тиркейт, БМГ дейбиз го. Одан кийин барып келеси шагы, келеси кадамы сиздин жанагы модерация дейбиз, Еговко кирсеңиз жанагы электрондук өкмөт оң жагыңызда айттым го, кілт алуу деп туруп
Соған кіресіз, қадам-қадам мен өзі түсіндіріп отырады. Немесе оны түсінбесеңіз, сізге жаңағыдай виртуалды ассистентті қосып қойып, сол виртуалды ассистент сізге түсіндіреді, қалай кірді алу керек. Яғни, айтқанда, қазір қалайда электронды цифрлық қолтаңбалау өте оңай. Ешқандай кедергі жоқ. Оны жаңа электронды үкіметтер бұрышы арқылы аласыз. Және де өзіңіздің ұялы телефоныңыз бен жаңа айттық қой, өзіңіздің компьютеріңіз арқылы аласыз. Жеке кабинетіңіз арқылы. Талғат Мырза, енді сіздің сөзіңізге қарап ар жақта отырған көрермендер, бұл шынымен ақ бір 3 минут, 5 минуттың айналасындағы жұмыс екен ғой, өте жеңіл екен ғой деп отырған шығар. Бірақ анау алыс шалғай ауылдан көріп отырған көрермендеріміз үшін интернет желісі істемейтін жоқ, веб-камералар жоқ азаматтар үшін бұл жағдай қалай шешілмек? Бұл жағдай айналайындар, мына жағдай тек қана қаланың ортасында отырған адамдар үшін ғана ғой деп отырған шығар. Бұл жағдай қазіргі таңда біздің облыс орталықтарында ғана жаңа форматқа ауыстық. Ал мына аудандық халыққа қызметке орталықтары бұл форматқа әлі ауысқан жоқ, бұрынғы форматта жұмыс жасап жатыр. Яғни ол кісілер, ол азаматтар орталыққа келіп, бұрынғыдай электронды цифрлық қолтаңбасын алуға болады. Сол жерге барады. Ауданда. Бұл жаңағы қалалық, жаңа біздің Талдықорған, жаңа Алматы, жаңа әр шоғырланған облыс орталықтарында ғана жаңа форматқа ауыстық. Бірақ ол жақта да тәртіп шарттары қолданған. Ол жақта брондау деген кезек бар, бірақ яғни ол брондаусыз кезек сияқты өзіңіздің кезегіңізбен келіп, жаңағы 2 метр арашықтық сақтап, сақтық шарасын көруге болады. Енді мынау Алматы қаласында жаңа форматқа сай фронт офистердің барлығы жаңағы ашылып, қайта жабдықталып жатыр дейді. Бізде қалай? Толық жабдықталды ма? Қазіргі таңда біз толық форматқа көштік. Толықтай жабдықталған. Қазіргі жаңа формат бойынша 13 мамырдан бастап қызметімізді жүргізіп жатырмыз. Жаңағы өзіңіздің сөзіңізге тоқталуға келсек, ең жаңағы бірінші мәселе халыққа түсіндіріп жатқан қазіргі жайымыз, жаңа Instagram желісіне, Telegram бойынша халық бойынша қазіргі электрондық қызмет түрін үйреніп қалған ғой, біздің орталыққа келіп алып. Соны қазір түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орталық жаңағы әкімшілікте біздің жаңағы цифрландыру жаңа орталығы бар ғой, солармен бірлесе жаңағы біздің жаңағы АГДС дейміз, жаңағы біздің госуслуга, солармен бірге бұл электрондық үкімет бұрыштары жанданып көбейді қазір. Сол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Көрермендеріміз үшін дәл қазір жаңа халыққа қызмет көрсету орталығының жұмыс тәртібі қалай, сағат нешеден барып, қай уақыттар аралығында жұмыс істеп жатыр, сосын түскі үзіліс деген сынды ондайлар болып жатыр ма, дәл қазіргі карантиндік уақыттарда соны да түсіндіре кетсеңіз, және қауырт желілеріңізді айта кетсеңіз. Қазіргі таңда біздің орталықтың жұмысы, мына орталық жаңа қалалық постановление шықты ғой, жаңа санэпидстанция дейміз, сол бойынша сағат 10-нан кешкі 5-ке шейін түскі үзіліссіз қызмет көрсетіп жатырмыз. Қауырт желілеріңіз? Қазіргі таңда барлығы жұмыс орнында, бәрі дұрыс жұмыс жасалып жатыр. Яғни 14-14-ке де байланысу арқылы бұл жерде ақпарат алады ғой. Бұл жерде жаңағы қайталап кетейін, 14-14 жаңағы орталық қалсыңдар бар, және де виртуалды ассистент бар, және де Telegram бот арқылы қазіргі негізгі ұялы телефон дейді ғой, көбісінде ұялы телефон бар ғой, ол жерде жаңағы азаматтарға арналған мобильді үкіметке тіркелсе болғаны, сол арқылы бұл қызметтер бәрі көрсетіліп жатыр. Енді дәл қазір куәлік ала қояйын, зейнетке шыға қояйын деген азаматтарымыз үшін біз мейлінше дұрыс жолын көрсетіп түсіндіре алған шығармыз деген ойда тұрмын. Дәл қазір айтатыныңыз, халыққа айтатыныңыз болса, мархабат, біз тікелей эфирдеміз, санаулы ғана минутымыз қалды. Қысқа нұсқа. Қазіргі таңда біздің жаңағы орталықтың жаңағы тағы жұмысын айта кетсем болсам, біздің орталықта 106 қызмет тек қана қағаз жүзінде көрсетіледі. Қалған барлық 432 электрондық қызмет түрлері орталықта көрсетілмейді. Ол яғни бұл жерде 3 санатты біз бөліп алдық. 3 санат қана келіп, біздің орталықтан электрондық үкімет бұрышынан бізде жаңа жеңілдетілген терезе ашылған. Ол жерде жаңа зейнетке шыққан азаматтар, зейнетке шығу жаңа өзінің кітапшасы бар. Барлық зейнеткерлер. Барлық зейнеткерлер. Одан кейін жаңа мүгедек азаматтар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Және де көпбалалы аналар. Оларға шектеу жоқ. Бұл санаттағылар жеке кезекте тұра ма, қалай болады? Халықпен бірге жаңағы кезегін брондап қабылдайсыздар ма, қалай болады? Бұл азаматтар да кезегін брондайды. Немесе біздің кіреберісте кеңесшіміз тұрады, оны кезектен тыс жаңағы мүмкіндігі шектеулі азамат болса кіргізіп ішіне қызметін атқарады. Яғни бұл жерде толықтырайын дегенім, электрондық қызметті бұл кісілер ала алады. Бұл кісілерге бөлек терезе орналастырылған.
Талғат Мырза, қауырт жұмыстарыңыздың арасынан уақыт тауып біздің студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Мен сіздермен қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Амандықта жүздескенше.